Қызылордада да өр салдарынан үш баласы қайтыс болған ана әлеуметтік жел арқылы үндеуін жеткізді. Жәмилә Садуова қиын жағдайда қолдау білдірген адамдарға алғысын айтты. Бүгінгі таңға дейін келіншектің есеп шотына 4 миллион теңге көлемінде қаржы жиналыпты. Ал жергілікті билік өртенген үйді қалпына келтіреміз деп уәде берген. Дегенмен үш құлыншағы уланып өлген пәтерге Жәмилә енді аттап баспаймын деп отыр. Естеріңізге сала кетейік, Қызылордада 9 қаңтарда өрт салдарынан бір үйдің үш бірдей баласы көз жұмған еді. 8 жастағы Алдияр, 7 жастағы Алинур және кенже бала 5 жасар Абзал. Мен шын жүректен баршаңызға алғысымды айтамын. Егер көмектесем деушілеріңіз болсаңыздар, көмектеріңізге мың алғыс. Алла разы болсын баршаңызға. Бірақ қанша ақша, қанша алтын құйылса да, балаларымның орны толмайтыны анық.